Тіпті дәрігерлердің өзіне қалқанша безінің ауруын байқамай қалу оңай. Өйткені ол ауырмайды да кедергі келтірмейді. Оның белгілері басқа ондаған дертке ұқсайды. Сондықтан адамдар жүйкені, асқазанды, ішекті, тіпті жүректі емдейді, бірақ бәрі бос әурешілік болып шығады. Адамдардың 60%-ы өзінде қалқанша безінде мәселе бар екенін білмейді және оны емдемейді. Бәлкім сізде де солай шығар. Ендеше мен сізге не істеу керегін айтайын. Тез шаршағыштық, құбылмалы көңіл-күй, ұмытшақтық пен артық салмақ жинау сіз үшін мәселе болмайды. Сіз қалқанша безінің дұрыс жұмысын дәрісіз қалай қалпына келтіруге болатынын, зоб пен түйіндерден қалай құтылуға болатынын білесіз. Қалқанша безінің шығаратын гормондары дерлік барлық ағзалар мен жүйелерге әсер етеді. Тіпті дене температурасын және жүрек ырғағын реттейді. Егер сізде өмірлік күш-қуат таусылғандай болса, үнемі томып жүрсеңіз, ісік мазаласа және шашыңыз түсіп жатса, демек бездің жұмысы дұрыс емес. Біз гормондардың бөлінуін қалай реттеуге, қалқанша безін қалпына келтіруге болатынын қарастырамыз. Алдымен сұрақ. Қалқанша безінде не дұрыс емес және мұны қалай байқауға болады? Көпшілік бездің ұлғаюын басты белгі деп ойлайды, бірақ олай емес. Без қалыпты көлемде болып өз жұмысын дұрыс атқара алмауы мүмкін. Қалқанша безі Т4 және Т3 гормондарын шығарады. Бұл гормондар не үшін керек? Олар зат алмасуды реттейді. Зат алмасу ағзаның тамақты энергияға айналдыратын процесі. Егер қалқанша безі тым белсенді болса, зат алмасу үдейді, адам тез арықтап кетуі мүмкін. Ал егер баяу жұмыс істесе, зат алмасу баяулайды. Адам кез келген тағамнан салмақ қоса береді. Қалқанша безінің бұзылысы тек салмақ өзгерісімен ғана емес, сондай-ақ шаршағыштықпен, шаш түсуімен, ісікпен, депрессиямен де байқалады. Жалпы гормондар ағзамыздағы ең маңызды заттар. Олар бір ағзадан екіншісіне ақпарат жеткізетін химиялық хабаршылар. Қалқанша безінің гормондары тек зат алмасуға ғана емес, жүйке жүйесіне де әсер етеді. Егер гормондар жеткіліксіз болса, есте сақтау қабілеті нашарлайды, ойлау қиындайды, зейін төмендейді, ашушаңдық пен құбылмалы көңіл-күй пайда болады. Көпшілік мұны жасқа байланыстырады, ал шын мәнінде мәселе жаста емес. Қалқанша безі миға әсер етіп, зейін қоюға, түсінуге, үйренуге, ақпаратты өңдеуге кедергі келтіреді. Сондай-ақ жүрекке, бұлшықетке, теріге және энергия деңгейіне әсер етеді. Әрине, жас ұлғайған сайын қалқанша безінің қызметі біршама төмендейді. Сондықтан салмақ қосылып, шаршау пайда болады. Бұл гипотиреоз деп аталатын дерт. Ол қарт адамдарда жиі кездеседі. Дәрігерлер мұны қартаюдың табиғи процесі деп есептейді. Бірақ қалқанша безінің денсаулығын қолдаған адамдар егде жаста да белсенді бола алады. Тіпті 60-та, 90-да қуатты әрі сау жүруге болады. Алдымен гипотиреоз деген не? Және қалқанша безі тағы қандай қиындықтар тудыруы мүмкін екенін түсінейік. Гипотиреоз қалқанша безінің гормондары жеткіліксіз бөлінген кезде дамиды. Гипертиреоз, керісінше, гормондар шамадан тыс көп бөлінгенде пайда болады. Гипотиреоз кезінде адам шаршайды, тоңғыш болады, депрессияға түседі, шашы түседі және перісі құрғайды. Көбіне мұндай жағдай йод жетіспеуінен болады. Ал гипертиреоз кезінде гормондар тым көп бөлінеді. Мұның белгілері жүректің қатты соғуы, тершеңдік, салмақтың азаюы және орынсыз мазасыздық. Бұл белгілердің бәрі қалқанша безінің ауруына нұсқайды. Бірақ адамдар көп жағдайда бұларға мән бермейді. Ал шын мәнінде әр екінші әйелде қалқанша безінің ауытқуы кездеседі. Жақсы, сонда мұны дәрісіз халықтық жолмен емдеуге бола ма деген сұрақ туады. Жоқ, гипотиреоз аутоиммундық ауру. Мұнда міндетті түрде эндокринологтың көмегі керек. Өйткені ұзақ уақыт емделмеген гипотиреоз ауыр асқынуларға келеді. Остеопороз, жүрек, қан тамырлары патологиялары. Ал халықтық әдістер тек жалпы жағдайды жақсарта алады.
бірақ аурудың өзін емдемейді. Себебі ешбір шөп қалқанша безінің гормондарын құрамайды. Дегенмен қалқанша безінің жұмысын қолдауға көмектесетін бір халықтық өсімдік бар. Ол лапчатка ақ, қазақша ақ түп шөп. Бұл өсімдік көптеген дәрілік препараттардың құрамына кіреді және қалқанша безінің жұмысын реттеуге көмектеседі. Дәріханада оның тамыры сатылады. Дайындау тәсілі: бір ас қасық лапчатка тамырын бір стакан қайнаған суға салып, 15-20 минут тұндырады. Күніне 2 рет тамақты бірге ішеді. Емдеу ұзақтығы 1 ай. Бірақ егер сізде созылмалы шаршау, салмақ өзгерісі, депрессия немесе есте сақтау мәселелері жалғасса, қалқанша безін тексерту қажет. Қандай да бір шешім қабылдамас бұрын, әрқашан бірнеше маманның пікірін алу керек. Қалқанша безін толық емдеу үшін кейде дәрілік терапия, радиоактивті йод немесе операция қолданылады. Бірақ көбіне дәрігердің нұсқауымен гормондық дәрілер жеткілікті. Қалқанша безінің жұмысына ең қажет элементтер йод пен селен. Сондай-ақ мыс, мырыш, магний, темір, АДВ дәрумендері, омега-3 май қышқылдары қажет. Селен ең көп Бразилия жаңғағында болады. Күніне небәрі 4 жаңғақ жеу жеткілікті. Йодты біз тағамнан аламыз. Йодтың басты көзі теңіз өнімдері мен йодталған тұз. Бірақ есте сақтаңыз, йодталған тұзды сорпаға немесе ыстық тамаққа қосуға болмайды. Өйткені қыздырғанда йод жойылады. Тұзды салат сияқты суық тағамдарға қосқан жөн. Ал йоды тым көп өнімдерде бар. Мысалы, кейбір балдыр түрлерінде. Олар йодтың тәуліктік мөлшерінен бірнеше есе артық болуы мүмкін. Сондықтан оларды күнде жеуге болмайды. Керісінше, йодтың сіңуіне кедергі келтіретін өнімдер бар. Барлық түрдегі қырыққабат, шомыр, қыша дәндері, шпинат, сәбіз, шалқан, кедір жаңғағы, жер жаңғақ және соя өнімдері. Қалқанша безінің саулығы үшін ең пайдалы 5 өнім. Балық: треска, хек, ментай, скумбрия, лосось, теңіз алабұғасы және тылбалбы. Жұмыртқа: шикі сарымсақ, хурма, жаңғақ, әсіресе грек жаңғағы. Жаңғақтың халық арасында танымал рецепті бар. 1 стакан бал, 1 стакан грек жаңғағы және 1 стакан қара құмықты ұнтақтап араластырып тоңазытқышта сақтайды. Күніне 3 рет тамақтанар алдында 1 ас қасықтан жейді. Қалқанша безіне пайдалы сусын түймедақ шайы. Ғалымдар оның қабынуға қарсы әсерін байқаған. Егер аптасына бірнеше рет ішсе, без аурулары сирек кездеседі. Қалқанша безіне сондай-ақ антиоксиданттар өте қажет. Олар жасушаларды қартаюдан қорғайды. Селеннің өзі де күшті антиоксидант. Сондықтан дұрыс тамақтану өте маңызды. Қала дүкендеріндегі дайын өнімдердің орнына үйде дайындалған табиғи тағамдар денсаулыққа пайдалырақ. Соңында тағы бір кеңес: йодталған тұзды үнемі тығыз жабық ыдыста сақтаңыз. Ашық қалса, йодтың 90% ұшып кетеді. Сондықтан тұзды үстер үстінде ашық қалдырмай, қақпағы жабық құтыда ұстаған жөн.